екібастұз қалалық аймағына қарысты, бес қауға олында жылқылардан қауіпті кесел анықталды қазір өңірде мал етін сатып сүтін ішуге тыйым салынған ал тұтас елді мекен карантинге жабылды облыстық ветеринария басқармасының мәліметінше 14 төртінші ақпан күні ауылдағы шаруа қожалықтарының бірінде белгісі дерттен бір жылқының өлімі тіркеліпті қан сынамасынан кейін кеселдің екені анықталған на сегодняшний день зафиксирован четырех голов бүгінде төрт бас жануардың өлімі тіркелді ал 22 бас күдікті болып отыр республикалық эпизодиялық жасақ клиникалық көрінісі бар және жоқ делінген әндет жұқтырған жануарларды градациялау мақсатында клиникалық тексеру жүргізіп жатыр санитар санитарлық ережелерге сәйкес ауру жұқтырған малдар өртелет, ал мертіккен жануардың иесіне өтемақы төленбек әзірге карантиннің заңнамаға сәйкес үш айға созылатыны мәлім егер малдан кесел тағанықталса, режим мерзімі озармақ. еске салайық бұған дейін қарағанды облысында да жылқы малынан осындай дерт анықталып екі жүзге жуық мал қырылып қалған еді